Бүгін қаладағы қозғалыс біршама қиындады. Оған себеп көктайғақ. Көктайғақта әрең жүріп келген көліктен түскенде де аяқты жерге аңдап басу керек. Айтпесе, абайсызда тайып кетуіңіз ғажап емес. Бүгін жердің беті теп-тегіс мұзайдыны секілді, мұндай кезде жарақат алу жағдайлары жиіленетінде белгілі. Сондықтан әсіресе егер жастағы кісілер көшеге шығуға асықпағаны абзал. Облыс аумағында күндіз түнгі мезгілдерде жауын шашын болып, қар ұшқыны жауына сәйкес жолдарымызда көктайғақ мәселесі сақталып жатыр. Осыған сәйкес қауіпсіздік шараларын сақтауларын сұраймыз. Және ұзақ жолға шыққанда абай болуларыңызды, сонымен қатар сақтық шараларын сақтап жүрулеріңізді сұраймыз. Мына қыс мезгілінде көктайғақта жүру өте қиын. Жерінің аяқ астына мұздап кетті мынау, сіләк болып жатыр ғой. Сол тайғанап кетіп жатыр, құлап жатыр. Кішкентай балдар, үлкен кісілер, қариялар абайлап жүру керек бұлардай. Сол денсаулық мынандай кезде денсаулығымызды күтінуіміз керек. Машиналар арасында абай аға түсіп қалуы мүмкін. Мұз кезінде маған жүру қиын. Ал синоптиктер көктайғақты 4-5 күн, яғни 17 қаңтарға дейін сақталады деп отыр. Әлмира Оразбай, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.